Қазанның 19-ы Қазақстандағы төтенше жағдайлар қызметінің құрылған күні. Осыған орай бүгін өңірдің құтқарушылар қатарына жаңадан қосылған жас сарбаздар салтанатты түрде ант қабылдады. Шарада облыс бойынша 34 маман қызметіне адал болуға серт етті. Толығырақ келесі бейне материалда. Сайдың тасындай сап түзеген сарбаздар бүгін өңірдің құтқарушылар қатарына қосылып, салтанатты түрде ант қабылдамақ. Барлығының да жүзінде қуаныш байқалады. Қатарға тыңнан қосылған өрт сөндірушілердің облыс бойынша саны 34 екен. В этом году на службу органы гражданской защиты. Биыл облыстық азаматтық қорғаныс органына 86 жас маман орналасты. Бүгін олардың 34-і салтанатты түрде ант қабылдамақ. Ал жыл басынан 87-ге жуық қызметкер зейнетке шықты. Қатарға жаңадан қосылған жастар олардың орнын толықтырып жатыр. Бүгін Асылбек Беккожинде ант қабылдап, өрт сөндірушілердің қатарына қосылды. 25 жастағы жігіт бала кезден адам өміріне араша түсіп, өз басын қауіпке тігетін өжет жандардың бірі болуды армандаған. Арман қолаған ер азамат міне салтанатты түрде ант қабылдады. Қуаныштымын ант қабылдап атқаныма. Әрдайым сапта тұруға дайынмын, адамдарды құтқаруға. Негізі 11-ден бітіргеннен кейін СКУ Манаш Қозыбаев атындағы университетте оқып, содан кейін жұмыс істедім мұғалім болып істегеннен кейін. Ант қабылдау рәсімінен кейін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Павел Филиппов қатарға жаңадан енген жас сарбаздарды құттықтады. Алдағы жұмыстарында сәттілік тіледі. Быть пожарным. Өрт сөндіруші болу ол үлкен жауапкершілікті талап етеді. Сіздер қандай да қиын жағдай болмасын, тығырықтан шығатын жолды таба білу керексіздер. Адам өміріне араша түсу біздің мамандықтың басты талабы. Өздеріңізге жүктелген міндетті абыроймен өтейсіздер деген сенімдемін. Бұдан соң өңірдің бас құтқарушысы еңбек еленген қызметкерлерге алғыс хаттар табыс етті. Шара соңы жас өрт сөндірушілердің шеруімен аяқталды. Риат Шони, Жылысбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.